Мұрзахан Әбдіхам, Қарашық ауылының тұрғыны, ол халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жеке куәлікке тегін тіркегенде бір әріптен қате кеткендігін айтады. Бүгінде өзі де соның зардабын тартып жүр. Соның кесірінен бірнеше мекеменің де табалдырығын тоздырыпты. Бүгін облыс орталығына жақын маңдағы ауылда өткен халық заңгері атты ашық есік күнінде арнайы келіп, мамандардан тегін кеңес алды. Әбдіхамов деген мәселені, фамилияны либо адам бір ашық біле жазады. Мама. Ма. Әбдіхамов. Әбдіхамов. Біреу Әдіхамов деп жазады. Біреу Әдіханов деп жазады. Мына сомдағы жазып атқан тірліктері жазылып атқанда адамның фамилиясы мен атына, например, паспорт беріп атқанда, туры жазса, сосын сол алып атқан адамға мынау туры жазылды ма, жоқ па деп соны сұраса. Құда қаласа шешеміз деп айтты енді соны. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Түркістан облысы бойынша департаментінің ұйымдастыруымен өткен кездесуге келген халықтың қарасы көп. Олар өздерінің мазалап жүрген сауалдарын жолдап, тиісті бөлім мекеме қызметкерлері тарапынан жауаптар алды. Басым көпшілігі жер салық бойынша түйткілді мәселелер мен арыз шағымдары бойынша келіп, оларға шара аясында нақты жауаптар берілді. Жалпылама айтқанда, ауыл тұрғындарын елде мынау президенттің бастамаларымен ұрылып жатқан сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәселелер мен түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Алдағы уақытта тұрақты түрде өткізетін боламыз. Негізгі мақсат ашық қоғамды бірге құру, қоғамда сыбайлас жемқорлықты жою. Сұрақтар, ұсыныс, пікірлер алдағы уақытта департамент тарапынан сараланып, тиісті мекемелерге жолданатын болады. Ашық Түркістан жобасы аясында ұйымдастырылған шараның негізгі мақсаты сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Өткізілген шара Кентау қаласына қарасты ауылдарда осымен екінші мәрте өтіп отыр. Бұған дейін Шорнақ ауылында өткен болатын. Алдағы уақытта өзге де ауылдарда жалғасын табады дейді мамандар. Қарашық ауыл округінен Жандос Семір, Нұрсұлтан Ескендір, Turan-Turkestan.